Естеріңізде болар, былтыр ұлыстың ұлы күнінде Өзбекстан президенті Астанада ат байлаған. Ал биыл керісінше қазақ көшбасшысы қонақ болды. Самарқандта Нұрсұлтан Назарбаев пен Шавкат Мирзиёев жолықты. Кездесу барысында тараптар Қазақстан мен Өзбекстан арасындағы қарым-қатынастардың ахуалын жоғары бағалап, оларды әрі қарай дамытудың мүмкіндіктерін талқылады. Мемлекет басшысы сауда-экономикалық, мәдени-гуманитарлық және басқа да салалардағы екі жақты ынтымақтастықтың қарқынды дамып келе жатқанына тоқталды. Бұдан бөлек Нұрсұлтан Назарбаев Шавкат Мирзиёевпен бірге Хазірет Қызыр мемориалды кешеніне барып, Өзбекстан Республикасының тұңғыш президенті Ислам Кәрімовтің рухына тағзым етті. Сондай-ақ, екі мемлекет халқына ортақ Наурыз мейрамы қарсаңында елбасы Өзбекстан президентімен бірге Самарқанд қаласының бірқатар мәдени-тарихи орындарын аралап көрді. Мұны жайғана сәйкестік деп қарамау керек шығар. Ұлыстың ұлы күнінде жүздесудің үлкен символдық мәні бар. Наурыз жаңа күн, жаңа леп, жаңа жылдың бастауы болғандықтан, бұл да Қазақстан мен Өзбекстан арасындағы байланыстың жаңа қадамы болып есептеледі. Бүгін барлық біздің өңір үшін ұлы мейрам Наурыз күні осыны пайдалана отырып, бүкіл өзбек халқын жүрегімнен Наурыз мерекесімен құттықтаймын. Біз жақында кездесу өткіздік. Орта Азияның барлық басшылары бір-бірімізбен бірге боламыз деп, сауда-саттықты, мәдениетті бәрін біріктіріп, бірге өмір сүреміз деп айттым. Сондықтан Алла бізді қолдасын. Қазақ пен өзбек халқының тарихы, тілі, діні барлығы бір неше заманнан, ғасырлардан бері қарай келе жатыр. Соны ата-бабамыздың айтқандарын біз сақтауымыз керек, бірге болуымыз керек, аман сау болыңыздар. Ел аман, жұрт тыныш болсын. Жалпы жаңа қадам барлық тұрғыдан сезіледі. Мәселен, әлеуметтің жағдайын әлдендірудің бес бастамасы бар. Бесеуі – бес төбе. Біз бүгін соның біреуін сөйлеткелі тұрмыз. Ол шағын және орта бизнеске шабыс бітіру. Бұл бағытта біраз жұмыс жасалды. Кеше нарықтық экономиканың есі мұрнымызға келмейтін еледік, ал қазір мемлекеттің қабырғасын қаласуға қауқары жететін жеке кәсіпкерлер пайда болды. Ендігі міндет соны еселеу, кішігірімдеріне күш беру. Біреудің арманы бар, бірақ ақшасы жоқ. Ондайда қаржы іздеп қаңғырып кетудің қажеті шамалы. Үкімет кәсіп ашудың кәдімгідей жолын ұсынып отыр. Алдымен бизнес жүргізудің жөнін үйретеді. Сосын қалың болмаса да қалтаңызға қаражат салып береді. Әрине қайтарым мен. Одан кейін шағын несиемен шаруаңызды дөңгелете беріңіз. Шын мәнде кәсіппен айналысу оңай ма? Жауап тілшіден. Қызылордалық Айнұр Жарылқапова өткен жылы кәсіпкер атанды. Бизнес бастау жобасы аясында ол бір ай бойы іскерліктің қыр-сырына қанығып, 1,5 миллион теңге несие алды. Иә, көп қаржы емес, бірақ оның жоспары толық орындалды. Бірнеше қарамал алып, бордақылауға кіргізді. Айнұрдың ұстанымы біреу – бизнесте әділ болу. Өйткені осы қағида жұмыстың жүрісін қарқынды етеді. Қазір елімізде көбісі ГМО-мен пайдаланады, мал шаруашылығы ГМО, укол. Бізде қазір укол жоқ, ветеринар тексеріп кетті, 2-3 марта келді, ешқандай укол пайдаланған жоқпыз. Тек осы асқабақ, жантақ кәдімгі, жабайы жантақтың мәйсөгі, сосын жоңышқа, в основном жем, мүшкі, ұн, сосын второй сорт ұн. Вот сомен етіп, етін көректеп, қандай көлемде болады, еті дәмі қандай болады, басқа еттерге қарағанда. Міне сол жобада жасадық. Жобаны жасау үшін оларға арнайы тәлімгерлер көмектеседі. Соның бірі Наталья Мишукова. Ол осы уақытқа дейін 6 топты оқытыпты. Білігін арттырған кәсіпкерлердің дені мал шаруашылығы саласының сабын ұстаған. Алайда ішінара тігін цехі мен наубайхана ашқан адамдар да болды деседі. Кеңес бергім келеді, кәсіпті бастамас бұрын сол кәсіпті алдымен зерттеп алған дұрыс. Бәсекелестерінді және де ертең өнім шығаратын кезде өнімді өткізу жағында да табу керек. Мал етін өткізетін орынды алдын ала тапқан кәсіпкердің бірегейі Жеңіс Алтынбекұлы. Ол осы жобаның игілігін көрген жан. Бұлай айтуымызға толық негіз бар. Себебі оның қорасы қазір малға тола. Құранда ары қарай көркендетсем ба деймін. Осы кредиттің жаңа 3 миллион төлеп, ары қарай жаңа өзіміздің әйтеуір несібемізге әйтеуір қалсама деп отырық. Енді пайдасы бар ғой әрине. Пайдасы бар әрине. Өйткені алған несенің пайыздық мөлшерлемесі небәрі 6%. Осы тартымдылық есебінен 2017 жылы 32 миллиард теңге болатын 7200 несие берілді. Алдағы уақытта елбасының тапсырмасы бойынша тағы қосымша 20 миллиард теңге бөлінбекші. Биыл
елбасының бастамасымен қосымша 20 миллиард беріліп отыр. Жалпы шағын несиелеуге 62 миллиард беріліп отыр. Оның 45 миллиарды ауылдарға беріліп отыр. Яғни қарасаңыздар, оның 70-80% ауылдарға беріліп отыр. Бұл өте тамаша бастама, себебі қалаларда кәсіпкерлердің белсенділігі жоғары, сол себепті ауылдың және әлеуетін арттыру керек. Сол себепті бұл өте жақсы бастама. Дегенмен қосымша берілетін ақша былтырғыдай мынау Қазагроға еншілес компаниялар арқылы беріледі. Маманның айтуынша, былтыр бөлінген қаржының 80% жүйелі бизнеске берілген, ал 20% ісін жаңадан бастағандарға тиген. Сол қатардан қалмаған жанның бірі Зеленов ауданы Асан ауылының тұрғыны Әсия Шахманова. Ол былтыр бір ай бойы бастау бизнес бағдарламасы бойынша кәсіпкерлік негіздерін үйренді. Оқуын аяқтаған соң 600 мың теңге көлемінде несие алып, өзіндегі бар қаржысын қосып, ауылдан шаштараз ашты. Басында ашқан кезде қиын болды. Негізі қажетті ақшамның бәріне мен керек заттарды ыңғайлап ақшасына дейін жазып барып алдым ғой. Тек маған қиындау болғаны енді кісі қалай болады екен. Бұрын қалада болды, енді мында бірінші рет ашып отқасын шығара алам ба, ол бизнес осы алдыға жылжи ма, қалай болады. Енді бәрі реклама дейді ғой, қазір жарнама арқылы сосын кішкене ауыл болғасын бірін-бірінен естиді. Солай, қазір шүкір әйтеуір. Әсия алған несиесін ай сайын емес, үш айда бір төлейді. Бұл жүйе жаңадан бастаған кәсіпкерлер үшін кең мүмкіндік екені анық. Сондықтан ол осы сынды қолдауларды мүлт жібермеуге бар. Егер алдағы уақытта қажеттілік туындаса, жұмысын тағы кеңейтпекші. Кәсіпкерлер өз жұмысын жасайды, жұмыскерлерді, жұмысшыларды орналастырады. Олардан барлық жұмыстардан салық түседі. Әрине, ол деген еліміздің, елордамыздың дамуына өте жақсы әсер етеді. Ел дамуына серпін беріп отырған кәсіпкерлер палатасы кәсіпке ниеті бар әр адамды қолдауға дайын. Оқытады, тіпті бір жыл бойы жұмыстың жүрісін бағамдайды. Егер қиыс кетсең түзейді, оң жол көрсетіп, өркендеуіңе жол сілтейді. Биыл біз 2018 жылдан бастап аудан саны екі есе көбейді. Былтыр біз 80 ауданда жұмыс жасасақ, ол жоба қолжетімді болса, биыл 160 ауданда қолжетімді болады. Оның сыртында біз тағы 27 қаланы қамтимыз. Бұдан өзге кәсіпкерлер палатасы несие рәсімдеу құжатын да қысқартамыз деген пікір білдірді. Мәселен, қазіргі уақытта жеке тұлғалар 16 түрлі, заңды тұлғалар 32 құжат рәсімдейді. Егер қағаз жинауда кедергілер болса, арнайы мамандар көмектеседі. Бірақ болашақта бұл жұмыстың бәрі автоматты жүйеге өтуі мүмкін. Оның алғышарты бар. Демек, осы сында игі амалдар кәсіпкерлікті түптеп келгенде еліміздің ауылдарының гүлденуіне жол ашады. Өйткені мемлекеттің бизнеске деген қолдауы ерек. Бірлік Берікұлы, Сәкен Сейітханұлы аймақтағы тілшілердің қолдауымен жеті күн.